Ақтөбеде үшемді неге келді? Барлығы ол бала. Оларға Мүсілім, Мұстафа және Мұхаммед деп есім берілді. Нәрестелер жарық дүние есігін ашқан сәттен бастап тұрақты медициналық бақылауға алынған. Екеуінің салмағы 1 келі 350 грамм болса, үшіншісі 1 келі 700 грамм. Бұл облыстық перинаталдық орталықта биыл дүниеге келген алғашқы үшем, сондықтан сәбилердің туу туралы куәліктері салтанатты түрде табысталды. Айта кеткен жөн, үш сәбидің алғашқы құжаттары алғаш рет азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының атынан берілді. Сегодня у нас знаменательное событие. Бүгін бізде ерекше күн. Үшемді үйлеріне шығарып жатырмыз. Бұл 9 ай ішінде алғаш болып тіркелген үшем. Сәбилердің де анасының да жағдайы толық бақылауда болды. Жыл басынан бері орталықта 6000-дай әйел босанды. Оның 86-сы егізді дүниеге келсе, біреуі үшемнің анасы атанды.